Оқушылар, бүгін біз сіздермен театр өнері мен мәдениеті бөлімінде берілген әлемдегі ең кішкентай театр, қуыршақ театр деген тақырыпты өтеміз. Сонымен қатар, грамматикалық тақырыптардың ішінде етістікті есімді сөйлемдер, атаулы сөйлемдерді өтетін боламыз. Бүгінгі сабағымызда біз сіздерді мәтіндерді стиль жағынан ажырататын боламыз, сонымен қатар оның түрлеріне, құрылымына салыстырма жүргізетін боламыз. Сонымен қатар жай сөйлемдерді айтылу мақсаты мен құрылымына қарай қолданатын боламыз. Енді сіздер мәтіндерге мән беріңіздер. Бірінші мәтін. Сендер әлемдегі ең үлкен театрдың Бейжін қаласында орналасқанынан хабардар шығарсыздар. Ал әлемдегі ең кішкентай театр туралы естігендерің бар ма? Австрияның Филлах қаласында ең кішкентай театр Гиннестің рекордтар кітабына енген. Сегіз ғана көрермен сиятын кішкентай театр Кремль сарайы деп аталады. Сахнасының көлемі 1,3 метр квадратты құрайды. Мәтін түсінікті болды деп ойлаймын. Екінші мәтінге мән берейік. Қуыршақ театры қуыршақтар арқылы ойын көрсететін театрдың бір түрі. Қуыршақты актер қимылға келтіріп, оның сөзіне көбінесе өзі, кейде көркемсөз оқушы айтып отырады. Қуыршақ түріне, оны қимылға келтіру тәсіліне, сахнасына қарай қуыршақ театры бірнеше топқа жіктеледі. Келмелі, қолға киіп ойнайтын, сылдырмақты, жіп немесе сым арқылы қозғалтатын суретке түсірілген қуыршақтармен, яғни қағаздағы қуыршақ кескін экранға түсіретін, ойын көрсететін театрлар тағы басқалар. Ал енді осы екі мәтінмен танысу кезінде біз мына сұрақтарға мән бердік пе? Қараңыздаршы, мәтіндердің бір-бірінен айырмашылығы бар ма? Мәтіндердің жазылу стилі ұқсас па? Мәтіндердің құрылымына назар аудардық па? Мәтіндермен танысу барысында неге мән беруіміз керек екен? Ендеше талдап көрейік. Алдымен бірінші, екі мәтін тақырып жағынан екі түрлі. Бірінші мәтін әлемдегі ең кішкентай театр туралы болса, екінші мәтін қуыршақ театр және оның түрлеріне тоқталды. Екінші мәтін стильдері екі түрлі. Бірінші мәтін публицистикалық стиль. Өйткені онда көпшілікке арналған. Екінші мәтін ғылыми стильге жатады. Себебі нақты деректер көрсетілген. Ал осы мәтіндердің бір-бірінен ерекшелігі, бірінші мәтінде сұрақ қойылып, жауап алынды, сипаттау түрінде берілген. Екінші мәтін театр түріне анықтама беріліп, нақты түрлері көрсетілген, сипаттау түрінде берілген. Ал осы талдау барысында біз неге мән бермедік? Әрине, құрылымына ендеше тапсырма. Мәтіндердің құрылымына талдау жасаңыз. Ол үшін мәтінді қайтан тыңдап шығыңыз. Одан кейін мәтіннің құрылымын, яғни кіріспе, негізгі ме, қорытынды бөлімнен тұратын талдаңыз. Енді грамматикалық тақырыптарға келейік. Етістікті сөйлем. Етістікті сөйлемдер деп, баяндаушы дара және күрделі етістіктен болған сөйлемді айтамыз. Мысалы, ол менімен сөйлеспеді. Дара етістіктен болған баяндаушы, оның менімен сөйлесуі қажет. Күрделі етістіктен болған баяндауыш. Мен бүгін дәптерге тақырыпты жаздым. Дара етістікте болған баяндауыш. Үш мысалда етістікті сөйлемге жатады. Есімді сөйлем. Есімді сөйлемдер деп баяндаушы есім сөздер болып келетін сөйлемдерді айтамыз. Мысалы, оның бар ойы тамағы. Осында баяндауыш тамағы. Зат есімінен болған баяндауыш. Оқу. Оқушылардың нақты міндеті. Осында баяндауыш зат есімінен болып тұр. Оның аты Ләйлі. Зат есімінен болған баяндауыш. Сонымен оқушылар біз етістікті есімдерді бір-біріне ажырата алады деген ойдамын. Келесі атаулы сөйлем. Атаулы сөйлем бастауыш пен баяндауышты қатынастан тұрмайтын, бірақ зат есімді не есімді тіркестерді атау арқылы білдіретін, айрықша интонациямен айтылатын бір құрамды сөйлем. Атаулы сөйлем сәрекет баяндамайды, тек сол сәрекеттің мезгілін, мекенін атап көрсетеді. Қыс, түн,
ұшқынған долы дауыл. Үш сөйлемді атаулы сөйлемге жатады. Іс-әрекетті баяндап тұрған жоқ, тек мезгілін мекенін білдіріп тұр. Ендеше сөйлемді талдайық. 1938 жылы театрға Республикалық қуыршақ театры дәрежесі берілді. Бұл сөйлем хабарлы сөйлем, себебі хабарлау мақсатында беріліп тұр және сөйлем сонда нүкте қойылған. Екіншіден, құрамына қарай жай сөйлем, себебі бұл сөйлем бір ғана ойды білдіреді. Жай сөйлемнің ішіне жақты сөйлем, себебі сөйлемнің бастаушы бар. Бұл сөйлем жайылма сөйлем, өйткені бұл сөйлемге бастауыш пен баяндауыштан басқа тұрлаусыз мүшелер қатысқан. Бұл сөйлем болымды сөйлем, өйткені бұл сөйлемде іс-әрекеттің орындалғандығы туралы білдіреді. Келесі етістікті сөйлем. Неге етістікті? Өйткені сөйлемнің баяндаушы етістіктен болып тұр. Яғни оқушылар сөйлемді талдау ережесін есте сақтаңыздар. Ал енді тапсырма. Қазақ тілі оқулығы 168-ші бет ә тапсырмасы. Бұл тапсырмада сөйлемдерді жай сөйлем түрлеріне қарай сәйкестендіріңіз. Жай сөйлемнің түрлері берген және мысалдар берілген, сіздердің міндеттеріңіз сәйкестендіру. Бүгінгі тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Сәттілік тілеймін.